Денсаулық ұлы жеңіс, қанағат ұлы байлық, сенім ең жақсы туыс. Талабы таудай болғанымен, ағаның сәні інімен, бірлігі болсын туыстың ұйыған майдай көбіден. Адамдарды қаны ғана емес, жақсы істері туыстырады. Кей адам бүгін тату, ертең қату, тілеуі, туыстығы, бәрі сату. Абысынның арызы ағайын сәнін кетірер, ағайынның арызы елдің сәнін кетірер. Ақша қажет болса, бөтен адамдардан сұра, ақыл керек болса, досыңмен сырлас, ал саған ештеңе қажет болмаса, туыстарыңа бар. Балаға берілген бірінші тәрбие ата-анасын, туысын, жолдасын сыйлауға үйретуден басталады. Біздің барлығымызда жақынымыздың қайғы-қасіретін көтеріп алар күш жатады. Кісімен бірге туыспау керек, туысқан соң артық сөз қуыспау керек. Жағаңа дұшпан қолы тимеске, артыңда туысқанның көбейгі. Ағайынның ішінде бір жақсысы бар болса, қаумалаған көп жаман сол жақсыны көре алмас. Андысқан мына дүниеде біреуге біреу табашы, жігіттің бағы қайтады, ағайын жұртын алдаса. Жақсының қадірін жақыны білмес, жат бер деген бар, туысқа өкпелеме. Ағайын арасына жік түссе, қас жаман сына қағар, қамқор азамат дәнекер болар. Ағайынның бар болсаң көре алмайды, жоқ болсаң асырай алмайды.